Ассалаумағалейкум рауан жүргізушілері. Қысқа ғана видео, енді сіздерге қалай екен көрініп тұр ма? Мына жердегі сцепление тұрған, мына механикалық. Сол сцепление мына тұрған, мына жердегі пружинасы май кетіп қалады екен де, шиқылдай бастайды. Әрбір басқанда шиқ-шиқ етіп шиқылдаған дыбыс болады. Мына жерде втулка тұрмын, көріп тұрсыздар ма? Пружинаның қасында. Соған әдемілеп майлап жіберсеңіздер болады. Әйтпесе жаман шиқылдаған дыбыс шығады. Мен майлап қойдым, қазір дыбыс кетті. Міне, көрдіңіздер ме? Басып тұрмын мен.